Махаббаттың құдірет күші әлдиле, екі жастың табыстырған жүрегін, жастық жалын асыл. Құрметті ағайын туыс, бауырлар, нағашылар, құда жекжат, дос-жаран және әріптестер, сіздерді ұлымыз Санжар мен келініміз Динараның шаңырақ көтеру тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2022 жылдың 18 қарашасында сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз Алматы қаласы, Момышұлы көшесі 275, Манар Гранд Холл мейрамханасы. Той иелері Хайдар Нұрсұлу. Түнде тәтті күнде, тәтті күнде, жас жұбайлар шат күліңдер, шат күліңдер. Ән салайық, би билейік, би билейік, шарықтасын шаттығынды, шаттығынды.